Балғабек Мырзаев, қорымды салудың өз нормасы болуы керек. Қор мәдениеті біздің түркі халықтарының тарихында өте терең орны бар өркениет, мәдениет. Енді әрине, бұл қор мәдениеті исламнан бұрында болды, исламнан кейін де жалғасып келе жатыр. Біз бұл мазарларды, қорымдарды бір әшейін жай ғана адамдар жерленген орын деп өтіп кетпеуіміз керек. Өйткені әрбір қорымның, әрбір мазардың өзінің бір тарихы бар. Біз сол қорымдарды зерделеу арқылы, сол жердегі әртүрлі салынған мазарлар, қойылған тастарға қарап отырып, біз өзіміздің тарихымызға үңіле аламыз. Өйткені қорымды осы әртүрлі оларда тастар болғанымен олардың бәрі біркелкі емес. Әр тастың өзінің бір әшекейі бар, оның жасалу формасы бар, оның қойылу формасы бар, және сол жерге жазылған сөздер бар. Осылардың барлықтары да сол кезеңде бұл жерде қандай қауым өмір сүрген, олар қандай дінді ұстанған, олардың жері мәдениеті қандай болған, соның бәрін бізге жеткізетін бір тіл, бір айна деп қабылдауымыз керек. Сондықтан түркі халықтары барлық уақытта осы қорым мәселесіне ерекше маңыз берген, оның қорымға қоятын тасқа да ерекше маңыз берген. Бұл дәстүр әсіресе біздің тарихымызда исламның келуімен жаңа бір белеске шықты. Яғни исламдағы осы жерлеу мәселесі бұл шынында да өте маңызды мәселе. Және бүгінгі күні біздің қоғамда осы қорымдар қалай болуы керек деген мәселе барлық уақытта үлкен тартыс туғызып жатады. Біреулері кішкентай ғана көктас қойып жататын болса, біреулері зәулім сарай салдырып, сол қорымның мазарды салу үшін бір 80-100 мың доллар ақша, біреулері 500 мың доллар шашынап жарысып жатады. Әрине, бұлардың барлықтары да дұрыс емес, өйткені исламда, шариғатта ысырап барлық уақытта тыйым салынған нәрсе. Өйткені Алла Тағала Құранда айтады, мен ысырап жасағандарды жақсы көрмеймін дейді. Қорымның басында не болу керек? Әрине, ол кісінің аты жөні, ол кісінің мүмкін тегі, және де сол кісінің жақсы көрген бір нәрсесі болса, мүмкін соның бір эмблемасы, белгісі қойылуы мүмкін. Ал одан асып тасып деген, бұл әрине, мен айтар едім, жүзде-жүз ысырап нәрселер деп. Сондықтан біз қорымды салған кезімізде, біріншіден, бүгінгі күнгі біздің заманауи мәдениетіміз, өркениетіміз қандай болса, сол талапқа сәйкестендіріліп жасалса болады, және оның да бір нормасы болу керек деп ойлаймын. Енді бүгінгі күні Қазақстан мұсылман діни басқармасы осы қорым мазарға қатысты қазіргі уақытта үлкен бір талдау зерттеу жұмыстарын бастап жатыр. Өйткені бұл мәселе әрине бірінші кезекте біздің еліміздің тұрғындарының басым көпшілігі мұсылмандар болғандықтан осы дінді ұстанушылардың үлкен назарын аударып жатыр. Өйткені бүгінгі күні олар сұрақ сұрап жатады. Егер пәленбай жерде менің ата-анам қайтыс болды, мен ата-анама өзімнің жақсылығымды көрсету үшін сол жерге бір үлкен бейіт салсам бола ма деген сияқты. Сол кезде осындай мәселелерге келген кезімізде біздің діни басқарманың қазіргі нақты ұстанымы бар. Ол жерге белгі қоюға болады, ол жерге бір тас қоюға болады, бірақ оның мөлшерде шектен шығып кетпеу керек деп отыр. Нақты көрсеткен жоқ діни басқарма, дегенмен де ысырапқа қарсы екенін, кейбір мәселелердің ол шектен асып кеткенін айта отырып, бүгінгі күнгі қоғамда біз егер өзіміздің ата бабаларымызды құрметтейтін болсақ, олардың аруағы разы болсын дейтін болсақ, біз тек қана сол мазарға белгі қоймен шектелмей, оның орнына халыққа, қоғамға қажетті мектеп салу, көпір салу, жол салу, болмаса аурухана салу сияқты қоғамдық мәселелер арқылы да осы өзіміздің ата бабаларымыздың аруағына деген өзіміздің сый құрметімізді білдіруімізге болады деген үкім айтты. Мен де осыны дұрыс деп есептеймін. И біздің қоғамымыздың әрбір саналы азаматы да осы бағытта өзінің таңдауын жасауы керек деп ойлаймын.